әр бір түрлі этнос, ол өзбек болсын, кәріс болсын, орыс болсын, басқа бір шешен болсын, олардың барлығы қазір қазақ болып кеткен. Тіпті біздің өзіміздің қазақ болып кеттік. Ол шындық. Өткенде біздің өскен ортамыз да қазақ, ұстанатын салт-дәстүріміз де қазақ, тіпті ұстанатын өзіміздің тәрбие мен мәдениетіміз қазақ болып кеткен. Тіпті мен сіздерге айтайын, бағана мемлекет басшысы атап өтті ғой, жаңағыдай біздің кейбір отандастарымыз жаңағы шетелге барған кезде казаки деп айтады, жаңа қазақтар деп айтады деп. Мен сіздерге бір әзіл ретінде бір кітте ғана бір случай жағдай айтып берейін. Біздің бір неміс ағамыз Қызылордада тұратын, өзі Германияға барды. Германияға барса қонаққа бір аптаға, сөйтіп оны кешкі сағат 7-ге тойға шақырған. Тойға шақырды да ол кісі енді қайтсын, сағат 8-ге таман барыпты. Сөйтсе барса 8-дің кезінде екінші тост бітіп жатыр екен. Сол жердегі жергілікті немістер ренжіп қалыпты ол кісіге. Сіз неғып кешігіп келдіңіз деп, сағат 7 деп айттық қой десе, сөйтсе ол кісі жаңа Қызылордаға келген кезде айтады екен, қайтек қазақ бұзы құрсын, бір сағат кеш басталады шығар деп барып дейді. Не көрдіңіз ба, бұл жердегі әзілдік ситуация, бірақ дегенмен ол әрбір біздің ешқандай да бір ұлтқа қарамай, титулды ұлт па әлде басқа этнос па, бұл дүние, бұл құндылықтардың барлығы біздің санамызға сіңіп кеткен. Мәселе менің ойымша ол кешігуде емес, бірақ өзіміздің қазақи қылықтарымыз, ол шындық. Және де біз осы интеграциялық процесте ең бастысы, енді бағанада осы Қазақстан халқы ассамблеясында түрлі сұрақтар қойылды, осы мақсат бойынша қандай іс-әрекет жасайды деген сияқты. Ол баста Қазақстан халқы ассамблеясында басты мақсатының бірі бұл түрлі этнос өкілдерін, яғни осы мемлекет құрушы ұлт қазақ ұлтының жанын топтастырып ұйыстыру. Ал енді ол процеске жүріп жатыр. Және де енді бағана Нұрбек мырза айтқандай, біз енді осы ары қарай ұлт құрушы процесті ары қарай іске қарай одан сайын жандандыру үшін біз ғылыми сараптамалық жұмысқа сүйенетін болсақ, әлдеқайда жемісті болады.